Сәлеметсіздер ме, қымбатты 7-ші сынып оқушылары? Қазақ әдебиеті сабағына қош келдіңіздер. Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы Мағжан Жұмабаевтың «Батыр баян» поэмасы. Сабағымыздың мақсаты әдеби шығарма сюжетінің құрамдас бөлшектерін талдау. Сабағымызды бастамас бұрын миға шабуыл әдісі бойынша мына талқылау сұрақтарына жауап іздеп көрейік. Мағжан туралы не білеміз? Поэма дегеніміз не? Ақынның «Батыр баян» поэмасын жазуға қандай себептер болды? Мағжан Жұмабаев Бекенұлы 1893 жылы 25 маусымда солтүстік Қазақстан облысы қазіргі Мағжан Жұмабай ауданы Сасықкөл жағасында дүниеге келген. Алаш қозғалысының қайраткері, ақын, қазақ әдебиетінің жарық жұлдызы. Мағжанның атасы Жұмабай қажы. Әкесі Бекен саудамен айналысқан дәулетті адам болған. Анасының есімі Гүлсім. Мағжан ауыл молдасынан сауатын ашып, 1905-1910 жылдары Қызылжардағы нөмірі бірінші мешіт жанында белгілі татар зиялысы, мұсылман халықтарының азаттығы жолында күрескен Бегишевтің ұйымдастыруымен ашылған медреседе оқыды. Медреседе Бегишевтен шығыс халықтарының тарихынан дәріс алды. Қазақ, татар әдебиеттерін Фирдауси, Сағди, Хафиз, Омар Хайям, Низами, Науаи секілді шығыс ақындарының дастандарын оқып үйренді. Баспадан 1909 жылы шыққан Абай өлеңдерін оқып, атақты ақын «Сөз алтын хакім Абайға» деген өлең жазды. 1910-1913 жылдары Уфа қаласындағы Ғалия медресесінде білім алды. 1913-1916 жылдары Омбы мұғалімдер семинариясында оқыды. 1918-1919 жылдары Петропавл уездік земства басқармасында қызмет етті. 1919-1923 жылдары Ақмола губерниялық Бостандық туы газетінде, Шолпан, Сана журналдарында, Ақжол газетінде қызмет істеп жүріп, халық ағарту жұмысына белсене араласады. Сол кезеңде қалың қауымға таныс поэмасы «Батыр баянды» жазып, жарыққа шығарады. Ал поэма дегеніміз оқушылар, белгілі бір оқиғаны өлеңмен баяндайтын сюжетті шығарма. Ақынның «Батыр баян» поэмасын жазуға қандай себептер болды? 18-ші ғасырда ел қорғаған батыр, ірі тарихи тұлға, даңқты адамға шығарма арнауына ақынның әжесі себепкер болған. Ол баянның немере қызы. Мағжан баянға қатысты мағлұматтарды жақсы білген. Бұл шығарманы 1921 жылы Мағжан Ташкентте Мұхтар Әуезовтің пәтерінде бір түн ұйықтамай жазған екен. Ал оқушылар, поэманың қысқаша мазмұнына тоқталатын болсақ, бұл поэмада батыр баян туралы айтылады. Ол Абылай ханның аламаны болған. Аламандықта батыр баян бір сұлу қалмақ қызды тұтқынға алады. Баян қалмақ қызына ғашық болады, бірақ қыз жақтан ондай сезім болған жоқ. Бұл қалмақ қыздың есімі Құралай. Құралай баянның інісі Ноянды сүйген. Сол себептен Ноян мен қыздың отанына қашады. Батыр баян бұл істі туған жерді сату деп есептегендіктен оларды артынан қуады. Қуған кезде баян Құралайды оқпен атып, Ноян батырды да өлтіреді. Баянның оларға жаны ашқандықтан екеуін бірге жерлейді. Содан кейін батыр баян Абылай ханның рұқсатын алмағандығына қарамай, қалмақтарға 100 қазақ жігітпен аттанды. Сол соғыста баян қайтыс болады. Енді оқушылар оқулықпен жұмыс жасайық. Оқулықтың 93-ші бетіндегі 5-ші тапсырма. Жырдың сюжетіне байланысты кестені дәптерлеріне толтырыңдар. Сюжеттің құрамдас бөліктерін кестенің бірінші бөлігіне
жазамыз. Ал сюжеттің бөліміндегі негізгі оқиға мен кейіпкерлерді кестенің екінші бөлігіне толтырамыз. Ал оқушылар толтырып болсаңыздар, тапсырманың дұрыс бұрыстығын тексерейік. Сюжеттің құрамдас бөліктері, оқиғаның басталуы, шапқыншылық кезінде қалмақ қызының қолға түсуі, байланысуы, баян оны еліне алып келуі, шиеленісуі, Нояның қалмақ қызына ғашық болуы, шарықтау шегі, Ноян мен қалмақ қызының баян қолынан қаза болуы, ал оқиғаның аяқталуы, батыр баянның жоңғарлардың қолына өзі барып түсуі. Бізді бекіту үшін елдің мүддесі баян үшін қымбат болды. Халқының тағдыры жау табанына басылмауы жолында жан аямай күрескен баян батыр ерліктің отаншылдықтың үлгісі. Осындай батырларымыздың ұрпақтары сендер еліміздің дамуына, өркендеуіне үлкен үлес қосуға дайын болыңыздар. Білектің күшімен, найзаның ұшымен батырларымыздың қорғап қалған жеріміз бен елімізге білімдеріңнің күштілігімен қызмет жасауды сіздерден күтемін. Елімізде бейбіт күн мәңгілік болсын деген тілекпен сабақты аяқтаймын.